Шахарымыздағы кейбір бұқаралық ақпарат құралдарында Орал қаласында жылжымайтын мүліктің бағасы қымбаттап кетті деген қауесет жариялаған болатын. Белгілі болғандай, бүгінгі күні жылжымайтын мүліктің сатылым бағасында расыменде ауытқушылық байқалады. Алайда айтарлықтай үлкен деңгейде емес. Толығырақ Саид Басардың сюжетінен көрелік. Баспана болмай күйде жоқ, қажытар кісі есігі демекші, елімізде баспана мәселесін шеше алмай, жұрттың табалдырығында пәтер жалдап жүргендер қаншама. Біраз жыл еңбектеріме тапқан таянғанын жинап, енді-енді баспаналы болам ба дегенде аяқасты девальвация шыға келіп, көпшілікті есеңгіреткені есіңізде болар. Бұл аздай, бүгінде жылжымайтын мүліктің бағасы тағы қымбаттады деген хабар қара халықты әбден дүрліктірді. Мен девальвация болмастан бұрын екі бөлмелі пәтер сатып алуға жоспарлап едім. Қаражатты жинап, ұнаған пәтерді де тауып қойдық. Алайда өкінішке орай девальвация болып, доллардың бағасы шарықтап кетіп, пәтерден айырылып қалдым. Міне енді бір бөлмелі пәтер алғым келіп жүр. Девальвацияның кесірінен осындай жағдайға душар болған адамдар аз емес. Біз шаһарымыздағы жылжымайтын мүліктің бағасын білу үшін арнайы аталмыш істің мамандарына барып сұхбаттасқан болатынбыз. Пәтерлердің бағасы еш көтерілген жоқ, бәрі де бұрынғы қалыпта. Жылжымайтын мүлік алам деушілердің саны күрт төмендеп кеткесін, қазіргі таңда пәтерлердің бағасы 6%-ға төмендеді. Пәтерлер қымбат болғасын көбі жалғалып жатады. Сол себепті қазіргі таңда жалға беру бағасы 10%-ға жоғарылаған болатын. Қазіргі таңда орташа есеппен бір бөлмелі пәтердің бағасы 29 000 ақш долларынан жоғары. Жалпы бір шаршы метрдің құны 1 000 ақш долларды құрауда. Алайда бұнымен баспана мәселесі шешіле қоймайтыны хақ. Пәтер алудың тағы бір мүмкіндігі ол несиеге үй алу. Бірақ көпшілік бұл жолды таңдауды жөн көрмейді. Себеп шарықтаған пайыздар. Саид Басар, Манарбек Кушалиев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.